Міне. Енді осы жақтан бастаймыз. Мынынан шов жасадық. Осылай. Шовты осылай жасадық. Енді аударамыз. Аударған кезде осылай болады. Осындай оқшай. Енді қайтадан ішіне кіргіземіз. Осындай капюшон болып шығады. Енді мынау ішкі жағынан осы утюгқа басуымыз керек. Шовты мынау тігісті өстіп екі жаққа айырып осылай үтікпен басамыз. Осында. Осылай болады алдыңғы жағы. Енді біз манжеталарды тігеміз. Кеше пішкен кезде мені көрсеттім оны етегіне саламыз. Содан кейін мынандай екі женіне саламыз. Соны дайындаймыз қазір. Капюшонды бір-біріне қостық. Мынау тігісті үтікке бастым. Енді мынау мойнына бір-біріне қосамыз. Мынау ортаңғы тігісті бір-біріне келтіреміз. Бір-біріне қосамыз осылай. Тігіс, екі тігіс бір-бірімен сәйкес келу керек мұны. Мынау тігіс. Мынау тігіске сәйкес келу керек. Мына жерде мен дайындап қойдым булавкаларды. Артқы жағындағы ортасын табамыз. Мынау тігістерді бір-біріне өстіп сәйкес келтіреміз дағы. Артындағы осылай инемен қадап дайындап қойдым. Алдыңғы жағын дүп-түзу қылып екеуін өстіп келтіріп, мынау ортасын табатын жерімізді осы инелерді дайындап қойдым осылай қадап. Енді мынау капюшонды келтіруіміз керек. Мынау ортаға тігіс, мынау ортамен екі булавка бір-біріне сәйкес келіп тұр. Екеуін фиксировать етеміз. Осылай. Енді мынау алдыңғы жағына капюшонның ортасына мынау
Алдыңғы жағын өстіп басамыз. Екінші жағын аламыз дағы. Осылай келтіреміз. Мұны осылай қызылдырайын. Қалай болатын. Алдыңғы жағын осы жаңа ортадан тапқан центрді, тапқан жерді. Екі мынау капюшонның екі жағында тігістер бір-біріне сәйкес кеп тұру керек осылай. Мына желкесіндегі тігіс ортаға сәйкес келу керек осылай. Енді машинкаға саламыз. Ол үшін худиді аударамыз. Шын сыртқа шығарамыз. Ыңғайлы тігу үшін. Мұның бәрін келтіріп аламыз. Екі тігіс бір-біріне өсіп келіп тұру керек. Осылай. Сіздер өздеріңіз көктеп аласыздар. Мен ең астыңғысын тартып тігу керек. Енді оверлокқа саламыз. Оверлокқа салған кезде мынау алдыңғы жағынан бастамаймыз, артқы мынау желкесіндегі мынау тігіс бар ғой, содан бастаймыз. Оверлоктың настройкасы. Осындай шов болады. Обработанный шов.